Сондықтан бәріміз жиналып, әріптестер жұмыс жасау керек. Ауылдың әкімдері, әсіресе ауылдарымызда тазалық жұмыстарын жүргізіңіздер. Аудан әкімінің төрағалығымен өткен аппарат мәжілісінде энергетикалық және коммуналдық секторларды жаңғырту, инженерлік инфрақұрылымды дамыту және әлеуметтік салалардағы өзекті мәселелер қаралды. Жиында электр, жылу, ауыз су және кәріз желілерінің жай-күйі сараланып, оларды кезең-кезеңмен жаңарту бағытындағы жоспарлар талқыланды. 2026 жылға жаңа жобалар тоқталсақ, Жалаңтөс Батыр ауылындағы инфрақұрылым электрмен жабдықтау жобасының құны 498,3 миллион теңге қаржысы бөлініп, Қазақстанда мемлекеттік сатып алу конкурсы жүргізілуде. Жобада барлығы 28,4 шақырым электр желісі, 8 дана трансформатор қондырғысы қаралған және 262 отбасы сапалы электр желісі пайдаланатын болады. Сондай-ақ Пірім ауылындағы инженерлік инфрақұрылымның электрмен жабдықтау жобасының құны 424,6 миллион теңге. Бұл жобада мемлекеттік сатып алу рәсімдерін жүргізуде. Жоба бойынша барлығы 23,5 шақырым электр желісі, 8 дана трансформатор қондырғысы қаралған және 258 отбасы сапалы электр желісі пайдаланатын болады. Жалпы барлық жобалар бекітілген жұмыс кестесіне жүзеге асырылуда. Мәжілісте 2026 жылға жоспарланған электр желілерін жаңарту жобалары сөз болды. Аудан әкімі бұл бағыттағы жұмыстарды сапалы әрі уақытылы жүргізуді тапсырып, мердігер мекемелерге құрылыс жұмыстарына жергілікті тұрғындарды, әсіресе жастарды тарту қажеттігін айтты. Сосын ауылдардан да адамдар жұмысқа алатын болсын, сол екі ауылдан. Адам отырып алған мердігер мекеме. Алла жазса екі ауылды 100% электр желілерін жаңартамыз деп жоспарымызда бар. Сондықтан бақылауға алыңыздар. Жиында ауыз су жүйелерінің жай-күйі мен елді мекендерді сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі бойынша баяндама жасалды. Аудан көлемінде 41 елді мекен, бір қала болса, қазіргі таңда жалпы көрсеткіш 100% ауыз суды қамтамасыз етіп отыр. Оның ішінде 32 елді мекен, бір қала орталығынан ауыз су қорына қосылған. Су тұщыту қондырғысы 3 елді мекенде, тікелей скважинамен 4 елді мекен және тасымал арқылы 2 елді мекен қамтылған. Экономикалық жағынан тиімсіз болуына байланысты скважина тасымалдау арқылы су пайдаланатын 6 елді мекен қазіргі ауыз су пайдалану көрсеткішін қалдырып, мониторинг көрсеткіші алынып тасталды. Байғожа топтық су құбырының реконструкциялау жобасының құрылыс жұмыстары толық аяқталды, нысандық қабылдау жұмыстары жүргізілуде қазір. Мердігер мекеме Темірстрой жобаның жалпы құны 2,5 миллиард теңгені құрайды. Ауыз су Арал ауданының Қосаман Бердігөл елді мекенінің Әйтеке кентіне дейін 250 шақырым негізгі магистраль су құбырын жүргізу жұмыстары жүріп жатыр. Жобаның жалпы құны 43 миллиард теңгені құрап отыр. Қазіргі таңда Жанқожа Батыр, Бекарыстан би, Майдакөл және Түктібаев ауылдарында орамішілік газ желілерінің құрылыс монтаждау жұмыстары жүргізілуде. Жиында газдандыру жобаларының орындалу барысы сөз болды. Енді өздеріңізге белгілі жаңа 2026-27 жылға жоспарланған 4 елді мекенді газдандыру жобасы қазір жүзеге асуда. Оған 680 миллион теңге қаражаты бөлінді. Қазіргі таңда жеңіл мекемелерін шартқа отырып, құрылыс монтаждау жұмыстары аяқталуға жақын. Осы көрсеткіштерді, осы 4 елді мекен газға қосу арқылы біз халық санымен 77,6%-дан 86,7%-ға дейін көтерілеміз деп отырмыз. Газдандыру көрсеткіші, ал елді мекендер бойынша 20,4-тен 31%-ға дейін көрсеткіш индикатор үлес көтерілетін болады. 27-28 жылдарға Ақсуат ауылы мен Байғожа елді мекенін газбен жабдықтау құрылысын жүзеге асыру жоспарланды. Оның жобаның жалпы құны 800 миллион теңгені құрайды. Одан бөлек 4 елді мекенге жоба әзірленген. Юггазэкспорт жауапкершілігі серіктестігі тарапынан құбырдың жалпы ұзындығы 67,1 шақырымды құрайды. Жобаның құны 4 миллиард 558 миллион теңгені құрап отыр. Газдандыру жұмыстарының халық тұрмысына тигізер оң әсеріне тоқталған аудан басшысы ауыл тұрғындарының өмір сүру сапасын арттыру басты міндеттердің бірі екенін атап өтті. Қадағалаңыз түсіндіріңіз, ел игілігін көру керек. Қазақтың маңдайына қашанғы бейнет жазып қойған, отында әкеліп шабасын, ас есін, көмірді саласын, шығарасын, үйді шаң, актейсің. Біздің аналарымыз, қыздарымыз, келіндер басқа да кәсіппен айналысында, игілігін көрсіңдер. Мәжілісте сондай-ақ электр желілерінің қазіргі жағдайы мен оларды жаңғырту бағытындағы жұмыстар кеңінен талқыланды. Электр желісі бойынша жалпы белгілі Екібастұз ГРЭС-тен 5,5 мегаватт сағатына электр мекемесінен сатып аламыз. Электр желісінің кегок крек мекемелері арқылы тасымалданады.
ауданда сағатына орта есеппен 5-5 мегаватт және тәулігіне 145 мың киловатт сағат қуатын тұтынып келеміз. Бүгінгі күнде электр желілерінің тозу деңгейі 67%-ды құрап отыр. Аудан бойынша елді мекеншілік 868-35 шақырым электр желісі бар. Қазіргі таңда оның 587-20 шақырымның тозығы жеткен. Яғни осы күнімен 67% құрап отыр. 2025 жылы Қожабақ елді мекенінде 18-6 километр электр желісі мен 8 трансформатор қондырғысы қайта жаңғыртылды, пайдалануға берілді. Жобаның жалпы құны 452 миллион теңге. Ағымдағы жылы Қазалы қаласы мен Түктібаев ауылында электр желілерін қайта жаңғырту жұмыстарын аяқтап пайдалануға беру жоспарланған. Қазіргі таңда Қазалы қаласы бойынша электрмен қамтамасыз ету жобасы 97%-ға толық аяқталып отыр. Бүгінгі таңда қабылдау жұмыстары және тиісті құжаттар рәсімдеу жұмыстары жүргізілуде. Жалпы осы жоба аясында 1102 дана темір бетонды бағана, 43 километр электр желісі және 6 дана трансформатор орнатылды. Қазіргі таңда абоненттер жаңа желіге қосу жұмыстары жалғасуда. Мәжілісте ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру жұмыстарының барысы қаралды. Есепке алынбаған мал басын толықтай ақпараттық жүйеге енгізу, деректердегі сәйкессіздіктерді жою және заң талаптарын сақтауды күшейту мәселелері талқыланды. Қазалы аудандық аумақтық инспекциясының мәліметіне сәйкес Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 406 бабына сәйкес 8 ауыл округтың мекен-жайларына байланысты тиісті шаралар көріліп отыр. Яғни айтқанда 4 түлік малды уақытылы бірдейлендірмеу үшін 8 ауыл мекен-жайларына айыппұлдар салынып отыр. Яғни айтқанда 486 мың теңге айыппұл салынды. Оның ішінде 2 рет қайталанған осы елді мекенде де бар. ITV кенті, Майдакөл, Майлабаш, Құмжек, Көлар, Тасақ ауылдық округтерінің мекен-жайлары осы қателіктерді 2 рет жіберген. Шәкен ауылдық округінің мекен-жайшысы 1 рет жіберіп отыр. Осыған байланысты тиісті шаралар көрілді. Сонымен қатар 2 ауылдық округтың тұрғыны осы ветеринар мамандарына жәрдемдеспеген үшін тиісті шаралар көрілді. Мәжілісте аудан аумағындағы санитарлық тазалық пен абаттандыру жұмыстарының барысы қаралып, елді мекендердің тазалығын тұрақты бақылауда ұстау, стихиялық қоқыс орындарын жою және көркейту көгалдандыру жұмыстарын жүйелі жүргізу міндеті қойылды. Демалыс кешендерінің іштерін бәрін жарақтылықпен жұмыс жасаңыздар. Спорт кешендерінің жыртылып қалған сеткілерін ауыстырыңыздар. Ауыстыруға болады ғой. Сондықтан бәріміз жиналып, әріптестер жұмыс жасау керек. Ауылдың әкімдер, әсіресе ауылдарымызда тазалық жұмыстарын жүргізіңіздер. Кеше Ақтан Батыр ауылы кішкене жиналып қалды. Дәл солай бұл күнделікті солай болу керек негізі. Ауылдағы әріптестер, әкімдер, ауылдағы қураған талдарыңыздың бәрін ауыстырыңыздар. Кесіп алып тастаңыздар. Жан-жақтарыңыз жинап таза отырсаңыздар, біз айтсағына істейсіздер, әр нәрсені сұрауға ертең енді. Істемесеңіздер, тиісті шара қабылдаймыз. Қазір білесіздер. Заң талап өзгеріп жатыр. Ағайындар елге қызмет жасайды. Жиын қорытындысында аудан әкімі жауапты сала басшылары мен ауылдық округ әкімдеріне берілген тапсырмаларды белгіленген мерзімде сапалы орындап, олардың орындалуын тұрақты бақылауда ұстауды міндеттеді.